Қарағандыда саяси белсенді ғалым Бақтыбаевты мылтықпен атып өлтірді деген күдіктілерге қатысты сот үкімі шықты. Сирек кездесетін жағдай. Бұл жолы судья айыпталғандардың бәрін ақтады. Алқа билер соты күдіктілерді кінәлі деп танитындай дәлел таппаған соң судья осындай шешім қабылдапты. Алайда екі күдіктіні заңсыз қару сақтаған үшін және марқұмның денсаулығына зиян келтірді деп 3 жылдан 5 жылға дейін бас бостандығынан айырды. Бұған дейін прокурорлар қамауда отырған 4 күдіктіге 20 жылдан 25 жылға дейін жаза тағайындауды сұраған еді. Ал айыпталушылардың жақындары онымен келіспей, бірнеше күн бұрын сот ғимаратының алдына жиналған. Айта кетейік, осыдан тура бір жыл бұрын 59 жастағы ғалы Бақтыбаевты Жаңарқа ауданындағы үйінде белгісіз біреулер басынан атып өлтірді. Полицейлер 3 айдан кейін марқұмның күйеу баласымен бірге 3 ауылдасын күдікті ретінде қамауға алған.